Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтып жатыр ғой, өкініш болсын деді ғой, иә? Кімдерге? Денесі ораза ұстамаған адамдарға ғой. Денесі. Көзі де ұстау керек оның оразаны. Аузы, тілі, мына тіл бәлекетті осы да ұстау керек оразаны. Оразада адамның айыбын ашып жүретіндер бар. Азаннан кешке дейін өсек айтып жүретіндер бар ма? Бар. Адамдардың жаңағы сырларын, аманаттарын ашып жүретіндер бар ма? Бар. Өтірік жалған құжаттарға қол қоятындар бар ма? Бар. Аяқтар карта ойнауға, кешкісін казиноға ставка кетіп бара жатқан аяқтар бар ма? Бар. Ставкаге неге саусақтар бар ма? Ақша тігіп жатқан Рамазанда бар. Осының барлығы негізі ораза болу керек. Міне, осы өкінбейтін ораза осы.